Маңғыстау облысына жұмыс сапармен келген денсаулық сақтау вице-министрі Ардақ Амангелдиев бүгін облыстық онкологиялық диспансеріне барды. Денсаулық сақтау министрінің орынбасары жалпы саны 11 блоктан тұратын орталықтың бірқатар жұмыс жайымен танысып шықты. Мәселен, мұнда әртүрлі саладағы 50 дәрігер болса, оның үшеуі медицина ғылымдарының докторы, 2 дәрігер ғылым кандидаты, сонымен қатар 120 кіші медициналық қызметкер бар. Бұдан басқа 31 алғашқы медициналық және санитарлық көмек көрсететін ұйымдар бар. Олардың барлығы онколог дәрігерлермен қамтылған. Мәртебелі қонақты диспансер директоры өзі бастап жүріп, қатерлі ісікті емдейтін, ота жасайтын, дәрі-дәрмек сақтайтын бөлім жұмыстарымен таныстырды. Сұрақтарға толыққанды жауап берді. Заманауи медициналық және техникалық құрал жабдықтармен қамтылған орталықта науқастардың емделіп, сауығып шығуына толық жағдай жасалған.